Саламатсыз. Саламатсыз ба. Сізде онлайн тіркеу бар ма? Жоқ. Онсыз қабылдамаймыз. Онлайн тіркеу болса ғана кіре аласыз. Халыққа қызмет көрсету орталықтарына осы шілдеден бастап, алдын ала онлайн тіркелу арқылы ғана кіре аласыз. Қызмет алу үшін, қарапайым осылай кезекке тұру үшін де интернет арқылы, болмаса осы ұялы телефон арқылы электронды үкімет порталына кіріп, алдын ала өзіңіздің уақытыңызды жазу керек. Сонымен Нұрсұлтан мырза, алдын ала тіркеу қалай жүргізіледі, қанша уақыт алады? Міне, менің ұялы телефоным алып көрсетіңізші. Басты бетке кірген кезде танымал қызметтер түрі болады. Кезекті халыққа қызмет көрсету орталығын брондауды таңдап, ары қарай жалғастырамыз. Үш мақсаты таңдаудың. Соның ішінде келудің тағы бір мақсаты дегені болады. Соны таңдаймыз да брондауды басамыз. Брондауды басқаннан кейін аймақты таңдау керек болады. Оның ішінде Нұрсұлтан қаласын таңдаймыз. Аймақ таңдауды. Сапар мақсатын таңдау керек болады. Соның ішінде халыққа қызметке көрсету қызметтерін таңдаймыз. Дальше. Оның ішінде қандай қызмет алу керек, сол услуганы таңдаймыз. Одан кейін күнін таңдаймыз. Күні, оның ішінде 10 күнге дейін уақыт беріледі. Сол 10 күннің бір датасын таңдаймыз. Бұл қызметті компьютер немесе Telegram қосымшасы арқылы және 1414 нөміріне қоңырау шалу арқылы да алуға болады. Тұрғындардың қауіпсіздігі үшін жапа тармағай орталыққа келіп, кезекке тұрып, ауру жұқтырмау үшін. Пандемияның әсерінен жаңағыдай ол постановление кеше ғана шығып жатыр. Сенбі жексенбі күндері жұмыс жасамай 5 күндік күн тәртібіне ауысып жатыр. Сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс жасаймыз. Мұнан бұрын халыққа қызмет көрсету орталықтарында пандемия әсерінен бірнеше өзгерістер енгені белгілі. Бетперде киіп кіру керек, арнайы белгіленген орынға ғана отыру керек. Енді алдын ала тіркелуден өту керек. Бұл да ұсыныс емес, міндет. Thank you.